Жаңаөзенде даладан кіндігі қисық кесілген сәби табылды. Топырақтың үстінде жатқан баланың даусын естіген тұрғындар жедел жәрдем шақырған. Оқиға орнына келген дәрігерлер сәбидің денесі мұзда үлгерген айтады. Тақылатылардың сөзінше табылған нәресте ер бала, салмағы 3 келуге жуық. Нәрестенің қашан, қалай туған әзірге белгісіз. Бала қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Ал полиция басқармасы сәбиін далада қалдырған ананы іздеуге кіріскен. Қазіргі таңда сәбидің анасын анықтау бағытында жедел іздестіру шаралары жүріп жатыр. Сәбидің дені сау, ол қазір Жаңаөзен қалалық ауруханасының босану бөлімінде. Маңғыстау облысы полиция департаменті.